Құрметті көрермендер, дәл қазір біз Жетісу облысы Панфилов ауданы Жаркент қаласының маңында орналасқан Талды ауылындамыз. Бұл ауылда 4000-ға жуық адам, 700-ден аса отбасы тұрады. Олай болса, бірге тамашалайық. Арайым төгіл аспаным, араласам да жер жерді. Бүгінгі күнде ауылымызда осы жаңа мектебіміз салынған, одан бөлек үлкен күрес залы бар. Отын бұтап жатыр. Мына ауыл деген осымен қызық қой. Мына ауыл деген керемет. Мына өңкей мына ұсақ шіркін отындар көрінген жерде қалады. Әзір ешкім бұны бұтамайды, ерінеді, міне. Ауыл деген қанша дегенмен, ауылың өзіңнің ауылдық иісің шығып тұрады. Бір жаққа кетсең, қайтадан өз үйіңе, өз ауылыңа қарай ұмтылуға асығасың. Осы жаңадан ашып жатқан ауыл телеарнасына Алла Тағала істеріне берекет берсін. Ата, бүтін қой бар ма?